Осы сөзді айтқан адам автоматты түрде бір тазарып отырады да, бір өзін жақсы сезінеді, жеңілдік болады. Міндетті түрде бір ауырлық кезде, қиындық кезде жеңіл сезіндіретін бір керемет бір амал бар да мен жасайтын. Яғни осы сөзді айтқан адам автоматты түрде бір тазарып отырады да, бір өзін жақсы сезінеді, жеңілдік болады. Міндетті түрде калиманы күніне жоқ дегенде 100 реттен айтып жүру. Айтқанда да әрбір клеткаңмен сезініп, ля иляха иллалла Мұхаммед Расулалла деп, осы дүниені өте өмірде күніңізде көп айтуды әдетке айналдырсаңыз, сіз өзіңіз түсінбегендей жағдайда жеңіл сезініп жүретін боласыз. Және де күтпеген жақсылықтарға міндетті түрде Аллах тағала сізді кенелдіреді. Енді бұл бір жақсылық болу үшін ғана емес, өйткені бұл калимада. Оны сен әрине жақсылық үшін ғана емес, сен оны парыз ретінде айтып керексің ғой.